Жаңбыр ақсақалға мына сурет ерекше қадірлі. 1941 жылдың қақаған қысында әкесі Керімқұлды арыс станциясынан інісі мен анасы үшеуінің майданға шығарып салғаны әлі күнге дейін есінде. Кейін соғыстан үшпу хатпен бірге келген жалғыз сурет осы ғана. Ленинград окруженияда тұрды. Қиын жағдайда болған ғой бішерелер. Әкем 41 жыл декабрьде кеттім, мен 42 жылы августа кеттім. Горький қаласында болдым, 43 жылдың басында. Сөйерден эшелонға отырып, Юго-Западный фронтқа бардым. 87-ші полк. Катюша. Жаңбыр Керімқұлов халық арасында «Катюша» деп аталып кеткен жойқын қарудың оқтаушысы болады. Туған жеріңді жаудың етігі таптап, қарулас жолдастарын қаза тауып, бейбіт тұрғындар фашист әскерінің қорлығын көріп отырғанда, кеңес жауынгерлері аянып қалсын ба? Арғайсы 43 килограммнан, 16 снаряд, 8-і жоғарыда, 8-і астында. Әндірушәнің бір оғы 94, 12 оқ 94 кило. Үш адам заражайды еткенде 94 килоны көтереміз, шығымыз. «Катюша» Ұлы Отан соғысы кезінде қолданысқа енген далалық реактивті артиллерияның оқпансыз жүйесінің бейресми атауы. Жаңа қару алғаш рет 1941 жылдың 14 шілдесінде Орша қаласындағы теміржол станциясының маңында неміс әскеріне қарсы оқ жаудырады. 15 секундтың ішінде 112 реактивті снаряд атылып, жауды есеңгіретіп тастайды. «Катюша» атамызда укретияға кетіп қаламыз. Укретия 15-20 километр линия фронттан артта тұрамыз. Неге десеңіз, 43 жылдары, 42 жылдары неміс засекайт етіп ататын. Біз атып бола бергенде олар бізді ататын. Ол уақытта «Катюшаның» оқтаушысы екенін туысқандарының ешқайсысы білмеген. Мына жалғыз сурет соғыстан кейін түсірілген. Өйткені «Катюшаның» технологиясын, әсіресе снаряд ішіндегі оқ-дәріні қолға түсіру вермахттың арманы болды. «Катюшаны» басқарып отыратын сержант соның қолында жарылғыш болады. Ол өзінде қалтасында ұстап жүреді. Әгер слушы неміс келіп қалса, машины не заводился, в это время, чтобы не отдать немцам «Катюшу», его надо дереу жар жіберу керек. 17-ден жаңа асқанда соғысқа аттанған жас Жаңбыр қилы заманның қиындығын көрсе де жасымады. Майдан даласының қай қиырында жүрсе де хабар ошарсыз кеткен әкесі Керімқұлды кездестіріп қалармын, болмаса амандық саулығын айтып бір хат жазар деген үмітпен жүреді. Әкеміздің өлгенін 46 жылы үйден қат келді. Сонда айтты, келді, медалі келді, өліпті әкеміз Ленинградта деп інім жазған. Жаңбыр Керімқұлов 3-ші Украин майданының құрамындағы 28-ші бригада сапында жүріп, Қырымды, Одессаны, Будапешт қаласын фашистерден азат етуге қатысады. Шегінген жаудың ізін өкшелей Австрияға дейін жетеді. 1945 жылдың сәуір айында Венаны алады. Сол 28-ші бригадымдан ауылға қайттым ғой. 47-ші жылы. Соғыс біткеннен кейін 2 жыл болдым Австрия, Венгрияда.